30 жылдық кездесуге шақыру. Мамырсу ауылының 1977 жылы туған, 1994 жылы бітірген түлектері. Сіздерді Сабыржан Ғаббасов атындағы орта мектепті бітіргенімізге 30 жыл толуына байланысты мамыр айының 31 жұлдызында сағат 12.00-де дүниеден өткен мұғалімдеріміз бен құрбы құрдастарымызға құран хатым түсіруге шақырамыз. Және сағат 18.00-де кешімізді Қазақстанның эстрада жұлдыздарының қатысуымен жалғастырамыз. Өтетін орны: Ұлытау мейрамханасы. Келіңіздер, қадірлі де қадірменді қонағымыз болыңыздар, қалмаңыздар.